Kazakistan'ın bu yolgu kadamı burungudan özgerek. Sebebi elde iki birdey jangıru jüzege asuda. Äwelgisi teknologiyalık, ekinşisi sayasi. Olar birin-biri küşeytip tolıktıra tüsüü tiyis. Al ol üşin kajırlı eñbek pen ıждақаттылык керек. Міне сонда ғана мемлекетіміз озық отыздықтың қатарына қосылады деген сенім бар. Ассалому алейкум, мақсаты бір, мүддесі ортаға қайын. Ата заңымыздағы 98 баптың 23-іне өзгеріс енгізілмек. Бұл реформа елдің дамуына қалай ықпал етуі мүмкін? Жаңа жағдайда үкімет пен парламентке қандай міндеттер жүктеледі? Қай билік тармағының билігі артады? Саяси жаңғыру төңірегіндегі сан сауалды жеті күн ұжымы сараптайды. Бір айқын мәселе Қазақстанның өзіне тән саяси моделі, яғни тұрақты президенттік билік сақталады. Сонымен бірге парламент пен үкіметтің өкілеттіктері неғұрлым кеңейіп, олардың рөлі аса түседі. Өзімнің тәжірибеме сүйене отырып айтайын. Өкілеттікті тиімді қолданудың өзі асқан өнер. Біздің президенттік билік жайында осы жылдардың ішінде неше түрлі сөз айтылатынын білеміз. Өзімізде де сыртта да. Бірақ та біз ең алдыменен өзімізге қазақстандықтарға, халқымызға не керек сол жылмен жүрдік. Осы нағыз дұрыс жол. Біз өзіміздің ішіміздегі жағдайды түзейтін болсақ, басқаның бәрі өз орнына келеді. Ескерген жөн, билік тармақтар арасында өкілеттіктерді бөлу бір сәтте қабылданған шешім емес. Бұл үрдіс тамырын тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан тартады. Сөзіме тарих куә. Қазіргі қолданыстағы ата заңның 1995 жылдың 30 тамызында қабылданғаны сізге таныс. Бүкіл халықтық референдум нәтижесінде бекітілген басты құжат жоғарғы кеңестің шексіз билігін шектеп, қос палаталы парламенттің құрылуына негіз болды. Осылайша халық қалаулысы деген тіркесті тілге тиек етер күн туды. Яғни депутаттарды өзге емес, халық өзі сайлады. Десекте, бұл өзгерістер көп ұзамай түйткілді мәселелердің түйінін шешуде қауқарсыздық танытты. Сөйтіп, 1998 жылдың 7 қазанында конституция уақыт тудырған жаңа түзетулермен толықты. Саяси партиялардың тізімі бойынша жанама сайлау жүйесі енгізілді. Ондағы мақсат азаматтардың мемлекетті басқаруға қатысу белсенділігін арттыру еді. 2007 жылдың 21 мамырында конституция кезекті рет кеңеске салынды. Ол реформа билік тармақтар арасындағы тепе-теңдік пен тежемеліліктің тиімді жүйесін қалыптастыруға бағытталды. Бүгінгі жаңғыру соның жалғасы, бірақ бұл жолғының жүгі ауыр. Әсіресе заң шығарушы және атқарушы органдар үшін. Напомню, 3 года назад на съезде партии Нұр Отан я подчеркнул, что вслед за программой 5 реформ должна быть проведена конституционная реформа. Эта задача всегда была в поле зрения у нас и у меня лично. Поэтому в марте прошлого года, в день парламентских выборов, надеюсь, вы помните, я еще раз четко сказал, что перемены в системе государственного управления необходимы и они произойдут. Парламент палаталарының бірлескен отырысында мемлекет басшысы депутаттарға артылар жүктің ауыр да ауқымды екенін тағы бір мәрте ескертті. Жауапкершілікті естен шығаруға еш негіз жоқ, әсіресе қазіргідей қатері басым дәуірде. Тізгін ұстағандардың арасында теңдік болып, олар кемдік қылмаса, кеңдік өмірге кепілдік бар. Қарапайым формуланы халық та қалайды. Қаламаса конституциялық реформаны талқылау тартысты өтермеді. Бір айдың ішінде қоғамдық саяси ортада 2000-дай, ғылыми шығармашылық ортада 50-ден аса республикалық деңгейдегі басқосу өткен. Ал аймақтарда 10 000-ға жуық шара ұйымдастырылып, оған шамамен 2 миллион адам қатысыпты. Нәтижесінде 6 000-ға жуық ұсыныс түскен. Тіпті кейбір баптарға қатысты қоғамдық резонанс туындағаны да мәлім. Мәселен, ата заңның 26 бабы. Мұндағы Қазақстан Республикасының азаматы деген сөзді әркім деп ауыстыру ұсынылды. Бастапқыдағы мақсат инвестициялық тартымдылыққа жол ашу болатын. Алайда бұл мәселеде азаматтардың ойы бір арнада тоғыспады. Сол себепті президент 26 бапты бұрынғы қалпында қалдыруды жөн санапты. Әрине, саусақ бірікпей, ине ілікпейтіні ақиқат. Парламент палаталарының бірлескен отырысында айтылған пікірлерді алда
жеке-жеке жиліктейміз. Ал қазір өкілеттіктерді қайта бөлу ісіне тікелей жауапты жұмыс тобының жұмысын қорытсақ. 12 адамнан құралған топ не тындырды? Басты сауалдың жауабын тілшіміз Мұхтар Ыбырайым айтады. Жұмыс тобы жарады. Білікті заңгерлер мен билік өкілдерінен құралған ұжым өзгерістерді тыңғылықты сараптады. Қоғамның да белсенділігі жоғары. Жалпы халықтық талқылаудың нәтижесінде 6000-нан астам пікір мен ұсыныс келіп түскен. Олар конституцияның 3-тен 2 бөлігін қамтиды. Елмен етене араласқан жұмыс тобы әр ұсынысты жеке қарады, таразылады. Сөйтіп, ата заңның 23 бабы мен заңдарға 35 өзгеріс енгізу жөнінде байламға келді. Олардың басым бөлігі президент құзырындағы бірқатар өкілеттіктерді үкімет пен парламентке беруді көздейді. Өздеріңіз білесіздер, басқалардың керісінше президенттің өкілеттігін жоғарылату үшін референдумдар өткізіп конституцияға өзгерістер енгізіп жатыр. Біз керісінше. Себебі 25 жылдың ішінде президенттік басқару жүйесі өзінің алдына қойған мақсатын орындады. Елдің алдындағы солай ғой. Тәуелсіздігімізді 25 жылдың ішінде басқарып осындай жағдайға келдірді. Елдің дәрежесін дүние жүзінде жоғары көтерді, халқымыздың әл-ауқатын көтерді, өркендеу мәселесі ары қарай жүріп жатыр. Енді өзіміздің қабылдаған 5 ұлттық бағдарламаға байланысты, әне бүгінгі жариялаған жаңа жолдауға байланысты біз саяси жүйені де бір келтіруіміз керек. Тұрғындардың дені көзқарастарын әлеуметтік желілер арқылы жеткізді. Президент әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбековтің айтуынша, олар да ескерілді. Ұсыныстар барлық аймақтардан, халықтың барлық топтарынан келіп түсті. Они затрагивают 63 статьи Конституции. Ұсыныстар конституцияның 63 бабына қатысты. Негізгі заңның барлық бөлімдерін қамтиды. Арасында аралас ұсыныстар да бар. Тұрғындар талқылауға шығарылған жобамен шектелмеді. Мемлекет басшысының мәртебесі мен өкілеттігін белгілейтін 40-тан астам ұсыныс түсті. Реформаның мақсаты президент өкілеттігін қайта бөлу болғанына қарамастан, көбіне адамдар мемлекет басшысының өкілеттігін күшейтуді ұсынды. Қоғам мен конституция арасында алтын көпірге айналған жұмыс тобы әр өзгерісті тыңғылықты қарады. Реформа халыққа мұқият түсіндірілді. Ақпараттық жұмыстар жүргізіліп, жүздеген кездесу ұйымдастырылды. Елге барған кездегі бірінші жаңа әріптестеріміз айтты, бірінші қойған олардың сұрағы елбасы өзінің өкілеттігін парламентке, үкіметке беріп атқан кезде біздің ертеңгі күніміз қандай болады? Осы мекемелер бізге айтады, сіздер парламент тура елбасыда осы өкілеттікті атқара аласыздар ма? Сарапшы ретінде айтарым, кейбір азаматтар президенттің кейбір өкілеттігінен бас тартуына күдікпен қарап жатыр. Қоғамдағы елеулі оқиғалардың барлығын мемлекет басшысы қадағалап жүрді емес пе? Олар қазіргі жағдайда үкімет реформаларын жүргізе алады ма деген сұрақтар қойды. Если не сможет, то мы посмотрим, может, другой правительство. Я передаю мнение народа. Айта кету керек, ұсыныстардың бір парасы конституцияның 26-шы бабына қатысты болды. Бұл тақырыпқа орай қоғамда пікірталас туындады. Көзқарас әртүрлі. Басым көпшілік оған өзгеріс енгізуді құптағанмен қарсы шыққандар да жоқ емес. Я остаюсь при своем мнении. Мен өз пікірімде қаламын. Бұл бапты өзгерту бізге ауадай қажет. Егер ол бап қабылданса, көптеген мәселелер шешімін табар еді. Әсіресе инвесторларға қолайлы жағдай тудырар едік. Тағы бір мән беретін жайт, инновациялық даму мен интеллектуалдық жекеменшіктің рөлін арттырып, біз қандай экономика орнатқымыз келеді, соны көрсетуіміз керек. Меніңше, бұл да конституциялық мәселе. Зиялы азаматтардың өзі жаңағы біздің айтқанымызға құлақ ұсақмайды. Мынау 26-шы бап әлі болмайды деген мәселеге тіреп отыр. Сол себептен мен ойлаймын, осы қазіргі мына жобада осының дұрыс бұл үшін жаңағы Төлеш айтқандай біз біраз жұмыс істеуіміз керек. Олардың бәрі бұрып жаңағы мұны апарып жерге тіреп қояды. Біз жерде 6-шы статьяда бәрі белгіленген ғой десек, оған қарамайды бәрі де. Егер де бір қазақ Қазақстанның жері үшін жаны күйетін болса, ол менмін. 1400 шақырым шекараның әр метрін жібермей алып қалу үшін 6 жыл барлық мемлекеттермен келіссөздер жүргіздік. 6 жыл. Міне жер деген осы. Шекара болғаннан кейін шекарадан шығарып ешкім ол жерді алып кете алмайды. Мәселе инвестиция тартып, жердің құнарлығын көтеріп,
сол жерден көп өнім алып халыққа беру деген сөз. Дегенмен біз халық үшін жұмыс істеп отырған адамдармыз, халықтың ойын ескеруіміз керек. Президент үшін ел мүддесі бірінші орында. Қоғамдық келісімнің болғанын қалайды. Конституциялық мәселеге келгенде консенсус тіптен қажет. Сондықтан халықтың көзқарасын ескерген мемлекет басшысы конституцияның 26-шы бабын өзгеріссіз бұрынғы қалпында қалдыруға ұсыныс жасады. Всенародное обсуждение показало отсутствие в обществе мнения только по одному вопросу. Статья 26. По этой статье проделана большая работа нашими юристами. Можно было бы провести и принять. Понимаете, конституция есть конституция. Это, если бы был закон, вот когда там по земле мы обсуждали, это закон. Давайте в конституции должен быть консенсус. Без сучка задоринка. В связи с этим я предлагаю оставить 26-ю статью в старом виде, как оно было. Если посмотреть на другие статьи, например, номер 6, оставляется возможность для того, чтобы решить этот вопрос. Хотя я лично считаю, что такое положение надо было бы. Халық қалауын білдірді. Кезек парламентте. Нұрсұлтан Назарбаев ата заңға өзгерістерді референдум емес, парламент арқылы енгізуді ұсынды. Поскольку эти изменения не затрагивают основы государственности, формы правления, остаются незыблемыми фундаментальные права и свободы человека гражданина, когда надо учесть мнение всех. В этой ситуации резонно провести изменения через парламент. Тем более Конституция нам такое право предоставляет. Поэтому объявляю я всему народу нашему о том, что принимаю решение направить проект закона о внесении изменений и дополнений в Конституцию Республики на рассмотрение парламента Казахстана. Это позволит без лишнего общественного напряжения, шума, гамма принять и меньшие расходы государству. Конституция елдікті айқындайтын басты құжат. Заман талапына сай ол да әр кезеңде өзгертулерді қажет етіп отырмақ. Ол кезең біздің елде туғанын жұрт айтпаса да түсінері сөзсіз. Демек, елдің бірлігін паш ететін жауапты сәттеп ұғыну керек мұны. Мұхтар Ыбырайым Жетігін, президент телерадио кешенінің көмегімен. Сандық ғасыр тудырған бір сауал. Мәселен, сіз қайсысын таңдар едіңіз? Көмір стансасын әлде жел генераторын? Әрине таңдау тиімдісінде. Өткені өмір сүру керек. Бірақ 21-ші ғасыр көмір сутек экономикасының дәурені бітер дәуір болғалы тұр. Қазір төрткіл дүние 4-ші өнеркәсіптік революцияға қамдануда. Көштен қалыс қалмаудың қамын ойлаған елбасы Қазақстанның 3-ші жаңғыруын жүзеге асыруды үкіметке тапсырған. Ескерген жөн, бұл міндеттер бұрынғыдан әлдеқайда әлді. Новые задачи, которые я сказал в послании, накладывают на законодательные исполнительные органы особую ответственность, потому что нам сейчас придется решать совершенно новые задачи, которые мы доселе не делали. То есть программа, порученная правительству создания информационного Казахстана, охватывает все вопросы реформы и требования сегодняшнего дня. Это новые задачи. Мы таких задач еще не решали. Сложные задачи, требующие больших финансовых вложений и ресурсов, но у нас другого хода нет. Надо это делать. И делать успешно. Қазақстан қазір 50 елдің есебінде ендігі меже озық отыздықтан орын алу. Ол біздің ғана емес, басқалардың да басты мақсаты. Бірақ жаһандануда жұтылмай, бәсекеге төтеп беретіндер өкінішке орай ілеуде біреу. Мәселен, соңғы 25 жылда дамыған 30 мемлекеттің тізімінен төбе көрсеткен жалғыз Оңтүстік Корея. Демек, арманның ауылы алыс. Сондықтан біздің елге керегі алымды шабыс. Ол үшін саланың сабын ұстағандардың ісі дабырлы емес, сабырлы болса игі. И в условиях конкуренции мы должны проводить работу. А конкуренция – это конкуренция каждого человека. Поэтому образование, высокий уровень граждан и специалистов, которые работают у нас, это очень важно. Если вы заметили укомплектованный состав правительства нынешнего, примерно в возрасте 40 лет все образованные, англоязычные, имеющие возможность принимать и впитывать опыт других стран, именно к этому была подготовка.
Міне осындай өрелі мақсатты өміршең ету үшін президент өз құзырындағы бір қатар құзыретті парламент пен үкіметке бөліп беруге бел шешкен. Бірақ өте тыңғылықты тындырылуы керек бұл іс. Елбасы және жұмыс тобы азаматтардан келген ұсыныстарды жүйелеп жіліктеген соң депутаттардың алдына барып конституцияның 23 бабына өзгеріс енгізетінін жеткізді. Парламент палаталарының бірлескен отырысындағы мемлекет басшысының сөйлеген сөзін жеті күн ұжымы жіті тыңдады. Конституциялық реформаның мән-маңызын Нұрсұлтан Назарбаев депутаттарға айтып берді. Қазақстан саяси жаңғыртудың жаңа сатысына аяқ басты. Қиын-қыстау кезеңде кез келген қатерге жауап беруге дайын болған абзал. Конституциялық реформа соның қамы, әрі заман талабы. Бұл үрдіс технологиялық жаңғыруымен тұспа-тұс келіп отыр және бір күнде туындаған жоқ. Қазақстан елеулі өзгерістерге кезең-кезеңімен көшпек. Ол ел дамуының жүйелі әрі заңды сатысы. Саяси жаңғырудың технологиялық жаңғырумен қатар қолға алынуы айрықша маңызды. Олар бірін-бірі күшейте, толықтыра түсуі қажет. Конституцияларымыз 5 саладан тұратын ұлт жоспарымен және жақында жарияланған 3-ші жаңғырумен қатар жүзеге асырылу керек. Бір-бірімен жалғасып жатады. Менің жолдауымда айтылған жаңа міндеттер заң шығарушы атқарушы органдарға ерекше жауапкершілік артады. Жаңа жаһандық жағдайда мемлекеттің стратегиялық бағдары өзгермейді. Біздің межеміз даму көшінің басындағы 30 елдің қатарында болу. Негізгі мақсат сол. Саяси және технологиялық жаңғырудың басты мақсаты да осы. Озық 30 елдің қатарына ену негізгі стратегиялық бағдар. Ол үшін 5% экономикалық өсім мен ғылыми техникалық прогресс жасау керек. Жақын жылдардағы меже осындай. Оған Қазақстанның мүмкіндігі жетеді. Президенттің айтуынша осы жылдардың ішінде елімізде жоғары кәсіби мамандар қалыптасты. Олар ел мүддесіне лайық шешім қабылдап, үмітті ақтаяларына сенімді. Бастысы билікті тиімді пайдалану. Теперь Казахстан с принятием этих поправок открывает совершенно новую страницу политического календаря 21 века. Во-первых, новый закон значительно усиливает роль парламента в государственных делах, в том числе при формировании правительства. Теперь будет записано, что парламент является законодательной властью. Раньше формулировка была «осуществляет законодательные функции», то есть более четко. Парламент – это законодательная власть. Во-вторых, повышается самостоятельность правительства, которому передаются полномочия по непосредственному управлению экономикой. В-третьих, модернизация конституционной основы правоохранительной судебной системы. Біздің ел саяси реформаларға дайын, оны ашық және жариялы түрде өткен қоғамдық талқылау көрсетті. Басым бағыт бойынша көптің ойы бір жерден шықты, алайда президент пікір талас тудырған тұстарға тағы бір мәрте тоқталды. 26-шы бап өзгеріссіз қалатыны белгілі, дегенмен алдағы уақытта бұл мәселе ел арасында кеңінен түсіндірілуі тиіс. Конституция болғаннан кейін бұл жағдайда жалпы елдің пікірі бір болу керек, консенсус болу керек. Соны ескере отырып, кез келген саяси шешім, әсіресе конституция қатысы елді біріктіре түсетін, ынтымағымызды арттырып, ортақ мақсаттарға жұмылдыратын шешім болу керек. Когда говорим каждый, там было, остается граждане Казахстана, здесь каждый, все юридические сообщества поддержало, потому что это обеспечивает стабильность поступления инвестиций в нашу страну, доверие наших инвесторов и казахстанцев. Но нам не надо торопиться, надо поработать. Должен быть консенсус в этом вопросе. Разъяснять надо. Все равно мы к этому придем. Даже по земле, потому что земля без хозяина – это ничья земля. Она потеряет свою способность выращивать продукцию сельскохозяйственную. И когда-нибудь мы должны понять… Бұл өзгерістерді парламентте қарау үшін арнайы заң жобасы әзірленді. Онда президенттің 35 өкілеттігін парламент пен үкіметке беру жайында жазылған. Айта кету керек, ол құзыреттер экономика, қаржы, мемлекеттік жекеменшікті басқарумен сондай-ақ әкімшілік аумақтық мәселелерді шешумен байланысты. Предлагаемые поправки в Конституцию направлены на усиление. Ұсынылған конституциялық өзгертулер президенттік басқару формасын сақтай отырып, парламенттің рөлін арттыруға, үкіметтің дербестігі мен жауапкершілігін күшейтуге бағытталған. Ұсыныстар билік тармақтары арасындағы теңгерімді сақтауға және мемлекеттік институттар жұмысының тиімділігін арттыруға ықпал етеді. Бұл стратегиялық мақсаттарды жүзеге асыру үшін қажет.
Ең бастысы Қазақстанда президенттік институт сақталады. Мемлекет басшысы билік тармақтары арасындағы қарым-қатынасқа келгенде төбе би болып төрелік айтады. Конституцияны қорғау сыртқы және ішкі саясат. Қауіпсіздік пен қорғаныс мәселелерін нығайтуда елбасы құзырында қала бермек. Наш путь демократического развития общества. Я всегда подчеркивал, когда нам говорили, что у нас маловато демократии. Демократия – это не начало пути, а это конец пути, цель наша. Другие государства шли столетиями к тому, что она есть. Еще неизвестно, как это все потом скажется, та демократизация, которая есть. Мы идем постепенно, двигаемся, то есть вот это есть один из этапов демократизации общества. При этом Казахстан был и есть, и будет независимым, унитарным и целостным государством. Такова воля народа. Осылайша еліміз жаһандық қатерлерге жан-жақты төтеп бермек. Төптеп келгенде елеулі өзгерістердің барлығы ел игілігі үшін. Дархан Абдуахит, Мұхтар Ыбырайым, Жұмағали Біргебаев, Жеті күн, президент телерадио кешенінің көмегімен. Елбасы ұсынылған конституциялық өзгерістерді 5 бөлік бойынша құрылымдады. Біріншіден парламенттің мемлекеттік істердегі, соның ішінде үкіметті жасақтаудағы рөлі артады. Екіншіден үкіметтің дербестігі қалыптасады, яғни экономиканы тікелей басқарады. Үшіншіден құқық қорғау мен сот жүйесінің конституциялық негізі жаңғыртылады. Төртіншіден конституциялық бақылау жүйесі нығаяды. Бесіншіден тәуелсіздіктің бір тұтастылықтың, аумақтық тұтастық пен басқару нысанының өзгермейтініне берілетін кепілдік күшейеді. 90 ойдың тобықтай түйіні осы. Елбасы мәлімдемесінен кейін мәжіліс залы сұрақ-жауап алаңына айналды. Мемлекеттік билік тармақтары арасында өкілеттіктерді қайта бөлу мәселелері жөніндегі жұмыс тобының жетекшісі мен мүшелері ата заңға енгізілетін түзетулердің түпкі мәнін ашып, депутаттардың сауалдарына жауап берді. Жиында айтылған әңгіменің жай-жапсарын тілшіміз Сәкен Сейітханұлы сабақтайды. Конституция өзгеріске түссе, парламенттің пәрмені артады. Үкіметтің құрамын жасақтауға атсалысып, олардың жұмысын бақылайды. Повышается ответственность правительства. Министрлер кабинеті мемлекеттік бағдарламаларды өзі әзірлеп, өзі іске асырады. Құзырлары нақты белгіленеді. Осылайша үкімет өзгелерге жауапкершілік тарта алмайды. Бұл шара мемлекеттік бағдарламалардың сапасы мен тиімділігін арттыратын болады. Конституцияның 66 бабының 9 тармағында мемлекеттік қызметкерлердің еңбек ақысын бекітуде жоғары атқарушы органға берілмекші. Талқылауға қатысқан депутаттар бұл өзгеріс криптарлыққа әкелмейді ме деп үн қатты. Конституциялық реформа шеңберінде жұмыс тобы мемлекеттік бюджет есебінен ұсталатын барлық органдардың мемлекеттік қызметкерлеріне арналған қаржыландыру мен еңбек ақы төлеудің бірыңғай жүйесін бекіту жөніндегі Қазақстан Республикасы президентінің өкілеттігін үкіметке беріп отыр. Билік тармақтарының өз келгеніне мемлекеттік қызметшілерге еңбек ақы төлеу мәселелерін шешу құқығын беру басқа билік тармақтарының оған бағыншылығын жатқызбай ма? Этот вопрос достаточно подробно обсуждался в рабочей группе. Бұл сұрақ жұмыс тобында кеңінен талқыланды. Сондықтан парламентке жасаған ұсынысқа назар салсаңыздар. Қаржыландырудың бірыңғай жүйесі аясында мемлекеттік бюджет есебіндегі барлық органдардың мемлекеттік қызметкерлер еңбек ақысын үкімет бекітеді. Бірақ Қазақстан Республикасы президентінің келісімі арқылы. Конституцияның қазіргі нұсқасында қорғаныс, ішкі істер, әділет және сыртқы істер министрлерін президенттің өзі тағайындайтыны көрсетілген. Өзгерістерге сәйкес әділет және ішкі істер органдары тізімнен шығып, тек сыртқы істер мен қорғаныс министрлерін қалдыру ұсынылды. Алайда депутат Анар Жайылғанова бұл қадамды тағы қарастыру керек деп санайды. Әділет министрін тағайындауды мемлекет басшысының құзыретінен шығаруға болады. Ал ішкі істер министрлігінің қоғамдық тәртіп пен ішкі қауіпсіздік сияқты стратегиялық жұмысын ескере отырып, оны тағайындау мәселесін президентке қалдыру қажет деп санаймыз. На самом деле, Министерство внутренних дел. Расымен де ішкі істер министрлігінің құрамында ұлттық ұлан сияқты әскери құрылым бар. Ал президент Қазақстанның жоғарғы бас қолбасшысы болып саналады. Сондықтан бұл мәселені әлі де қарастыру қажет. Енді президент мұны парламенттің талқылауына шығарып отыр. Осыған байланысты бәріңізге кеңесіп, екінші оқылымда салмақты шешімге келуге шақырамын. Ата заңның 87-ші бабына өтейік. Байқасақ, облыстардың республикалық маңызы бар қалалардың және Астана әкімдерін мәслихаттың келісімімен республика президенті тағайындайды деп жазылған. Енді бұл заңға түзету енгізу ескерілген.
Кыскача айтсак, кузурду парламентке берүү көздөлүп отур. Осы тусту Сенат депутаты Серик Билалов аныктайтын бир жайт бар экенин жеткизди. Бул ретте президенттин өзүнүн уйгару боюнча бардык деңгээдеги акимдерди кызметтеринен босатуу жөндөгү кукугу сакталады ма? Мындай өзгөрүштөр киргизилди, бирок сол бапта президенттин ондай кукугу калады. Президент барлык акимдерди өзү босата алады. 2008 жана 2014 жылдары эл президенти Нурсултан Назарбаев бизнестеги текшерүүлөргө мораторий жарыялады. Сол кезде кәсіпкерлер тұрмысын біршама түзеп еді. Елдегі жағдайларды жүйелей білетін президенттің бұл құзыры да қолдан шықпақшы. Мұны мәжіліс депутаты Азат Перуашев айтты. Ол бизнесте мұндай қауіп болатынын сөз ете, жарлықтар шығару өкілеттігі елбасы да қалады ма деп сұрау салды. Такое право у президента сохраняется. Конституциянын 45-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес республика президенті конституция мен заңдар негізінде елдің бүкіл аумағында міндетті күші бар жарлықтар мен өкімдер шығарады. Сіз атап өткен мораторий осындай жарлықтармен бекітіледі. Бұл құқық президентте сақталады. Тәуелсіздік тәтті ұғым. Оны қастерлеп қадірлеу әр адамның борышы. Тек қастерлеп қоймай, елдігімізді нығайту парыз. Но халықпен кездескенде еңгеген Кореядан кішкентай балаға дейін тәуелсіздігімізді қорғау жөнінде әртүрлі сұрақтарды қойды. Ел болып жұртшылық конституцияға 91-ші бабына өзгерістерді толық қолдап отыр. Осыған орай тәуелсіздігімізді, яғни мемлекеттік тәуелсіздігімізді қорғау және қамтамасыз ету үшін жұмыс тобы қандай нақты шаралар ұсынады? Осы мәселе бойынша бізге де көптеген сұрақтар, ұсыныстар келді. Сондықтан президент 91-ші бапқа тәуелсіздікті негізгі құндылық деп енгізілді. Біз бұл мәселені осылай шештік. Осы бапқа ешқашан ешқандай өзгеріс жасалмайды. Парламенттің бірлескен отырысында прокуратура мен соттың жұмысы да жанданатыны айтылды. Жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми соттың дербес әрі тәуелсіз болып қала беретінін еске салды. Осылайша талқылауға қатысқан депутаттар тұшымды жауапқа қанықты. Ал баса шыққалған тараулар дүйсенбіге дейін толығады. Халық қалаулылары сол күні екінші оқылымда жолығады. Сәкен Сейітханұлы, Жеті Күн. Парламент үкіметтің үстінен қарайды, яки атқарушы орган заң шығарушылар алдында есеп береді. Ал есептің есті болмаған бақылау мәжілістің міндеті. Оларды жұрт сол үшін таңдап сайлаған, демек негізгі көзір халықтың қолында болады деген сөз. Егер осы жүйе жүйелі жұмыс істесе, демократия дәрменді дей беріңіз. Елбасы алдын ала мәжіліспен келісіп үкімет басшысын тағайындайды. Үкімет басшысы тағы да мәжіліспен келісіп министрлерді тағайындайды. Бірақ олардың жұмыс істеуі туралы есебін екі палата тыңдайды. Екі палатада егер де бір жеке министрдің немесе үкіметтің жұмысына қанағаттанбаса, оларды орнынан босату мәселесін қоюы мүмкін. Президенттік басқару жүйесі сақталады. Елбасы еліміздің дамуындағы стратегиялық мәселелерге, сыртқы саясатқа, ұлттық қауіпсіздік мәселелеріне басымдылық беретін болады. Бірақ сонымен қатар күнделікті экономикалық мәселелерге байланысты жауапкершілікті, өкілеттікті көп мәселелерде үкіметке берілетін болады. Сіздер жақсы білесіздер, дүниежүзінде көптеген елдерде керісінше президент өзінің өкілеттігін арттыруға айрықша мән беріп, солған әртүрлі пікірлер болып жатыр. Ал біздің қоғамда қазір міне осылай бір қалыпқа түсіп, жүйелі дамуды бетке ұстағандықтан қазіргі кезде біздің жағы осы президенттің өзінің ұсынысыменен басқа институттарды, биліктің басқа тармақтарын, атқарушы биліктің және заң шығарушы биліктердің рөлін көтеру, жауапкершілігін көтеру. Бұл біздің мына жаңа конституцияда көрсеткен құқықтық мемлекет боламыз дегендегі бұл үлкен жетістігімізде, үлкен жаңалығымызда болмақ. Глава государства сможет обращаться в конституционный совет. Осы өзгерістер енгізілгенде елбасы конституциялық кеңеске азаматтардың құқықтарына нұқсан келтіретін кез келген күшіне енген заңдар мен нормалардың конституцияға сәйкестігі туралы мәселені көтере алады. Азаматтардың мүдделерін қорғау аясы кеңейеді.
пәрмені артатын парламент ата заңның 23 бабына енгізілетін өзгерістермен толықтай танысқаннан кейін таласқан жоқ, жарасты. Анығы тыңдап қана қоймай, тың ұсыныстар айтумен жарысты. Мәселен, Бақтықожа Ізмұхамбетов Қазақстан президенттігіне үміткерлерге жаңа талап енгізуді еске салды. Мәжілісмен кандидаттарға қойылатын біліктілік өлшемдерінің ішінде жоғары білім жайлы ескерілмегені ақылға қонымсыз деп қайырып, Конституцияның 41-ші бабын қайта қарауды сұрады. Ал Қазақстан Халқы Ассамблеясының атынан сайланған депутаттар ата заңның 39-шы бабындағы 2-ші тармағын түзету жөнінде өтініш білдірді. Қазіргі нұсқада былай жазған: ұлтаралық татулықты бұзатын кез келген әрекет конституциялық емес деп танылады. Енді осыған конфессияаралық келісім сөзін қосу керек дейді халық қалаулылары. Осы тақылетте салай ұсыныс таразы табағына тасталды. Салмақтыларын тілшіміз Жұрағат Баман саралайды. Ата заңға енгелі отырған өзгерістерге қалың жұрттан ұсыныстар айтылып, оның билікте талқылануы әдеттегі іс болуы тиіс. Себебі бұл демократияның және азаматтық құқықтың айқын белгісі. Конституциялық реформалар осы бағытта жылжуда. Десе де барлығы 98 баптан тұратын конституцияның 63 бабына қатысты халықтан 6000-нан астам ұсыныс жасалуы азаттықтың ширек ғасырындағы алғашқы оқиға. Оған елбасының реформаларды бүкіл халық пен биліктің бірлесе талқылауы жөніндегі тапсырмасы серпін берді. Осындай келелі мәселелерде елбасымыз әрқашанда халықпен ақылдасуды басты мақсат ететін. Бұл жолда солай. Біздің қоғам елбасының үндеуі мен жолдауын талқылау барысында болашаққа байыпты болжам жасай отырып, өз ұсыныс-тілектерін де жеткізді. Бұған дейін ел тағдыры үшін дара жолды таңдау, ғасырлық шешім қабылдау бұрын соңда қазақ ғұмырнамасында болмаған теңдессіз құбылыс. Сондықтан ата заңымызда тұңғыш президенттің еңбегін атап өту заңдылық дейді депутаттар. Бұдан тура үш ай бұрын осы залда Қазақстан Республикасының 25 жылдық тарихи күніне байланысты құнды құжат декларация қабылданғанда ата заңымызда мемлекетімізді құрудағы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бірегей үлесін атап өту жөнінде және бүгіні мен ертеңімізге елбасының тарихи болмысы кеңінен насихатталуы керек. Бұл бағыттағы шаралардың бірі ретінде сәулетті бас қаламыз, астанамыз, еліміздің маңызды ауқымды нысандары елбасы есімімен аталса, бұл халықтың бір туар перзентіне деген шексіз сый-құрметтің көрінісі болмақ деген ұсынысты да айтқан болатынмын. Елбасының есімін елордаға беріп, ел есімінде мәңгі қалдыру президенттің ерен еңбегіне деген сый-құрметтің белгісі дейді депутаттар. Бұндай бастама өткен жылы көтерілгені белгілі. Ол кезде мемлекет басшысының өзі бұл идеядан бас тартқан еді. Мен Целиноградтың тумасы ретінде жаңадан елорда қалап, тәуелсіз Қазақстанның дамуына ерен еңбек еткен тұлғаның есімі мәңгілік тарихымызда жазылып қалу керек деп есептеймін. Қазақстандық мемлекеттіліктің қалыптасуы, азаматтық құқықтық қоғамның орнауы секілді жетістіктердің бәрі президенттің еңбегімен тығыз байланысты. Азаттығымыздың әр жылын кезеңдерге бөлсек, ұлт жоспары мен 5 жылдықтарға сатылап белгіленген мемлекеттік бағдарламалар арқасында ал шалғай аудандарға тіршілік тамыры тартылып, өңірлердің өркениеті дамыды. Қарапайым шаруадан бастап, шаһардағы кеңсе қызметкеріне дейін әлеуметтік-экономикалық тың өзгерістердің оң ықпалын сезді. Саяси аренаға бет бұрсақ, жуырда Біріккен Ұлттар Ұйымы секілді ірі халықаралық бірлестікке тұрақты емес мүше болып еніп қана қоймай, жаһандық бейбітшілік орнатуда озық үлгі паш еттік. АқШ-тағы ядролық саммитте жойқын қарудан ада көшбасшы ел ретінде танылдық. Астана процесін өткізіп, Сириядағы оқ атпау режимі тарайтын аймақтардың аумағын ұлғайтуға зор ықпал еттік. Ширек ғасырда елбасымен бірге елі бағындырған бұл белестерді ешкім жоққа шығара алмайды. Елбасымыздың ешқандай дау туғызбайтын билік функцияларын өз еркімен беру фактісінің өзі ерекше жағдай. Меніңше, бүгінгі әлемде бұған ұқсас мысалдар жоқ. Керісінше, билік басына келген адамдар бүкіл басқару тізгінің өз қолына жинауға ұмтылады. Әлем тарихында заманнан озық туған, елінің дамуын өзгертіп, қуатты мемлекет ретінде әлемдік аренаға шығарған санаулы ғана саяси қайраткер бар. Олардың қатарында алақандай Сингапурды әлем алыбына айналдырған Ли Куан Ю, 5-ші республиканың негізін қалаған Шарль де Голль, жаңа түрік елін танытқан Ататүрік,
егемендігіміздің шаңырағын көтерген, тәуелсіз елімізді күллі әлемге мойындатқан жаңа қазақ мемлекетінің архитекторы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Атқарылған іс расымен ерен. Жаһандық дағдарыс тұмшылағанда ұлттық қорды қозғамастан инвестиция тарту арқылы бизнесті серпілтіп жұмыс орындарын сақтадық. Жақын көршімен қиыр шығыс пен батыс елдері шиеленісіп жатқанда бір тұтастығымызды сақтап діни, этностар аралық татуластығымызды бекемдей түстік. Осы ретте парламенттегі Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері бейбітшілікті бекемдеуге конфессияаралық келісімді нығайту керектігін айтты. Мир и согласие. Ұлтаралық және конфессияаралық келісім конституцияның негізгі діңгектерінің біріне айналуы керек. Сондықтан Қазақстан халқы ассамблеясы атынан ата заңның 39-шы бабы 2-ші тармағына кез келген ұлтаралық араздық пен конфессияаралық шиеленісті заңсыз деп бекітуді ұсынамыз. Отанымыздың бейбіт әрі тұрақты өркендеуіне 140 этностың және 18 конфессияның бар өкілдері жауапты. Сондықтан бұл бастаманы қолдауды сұраймын. Айтылған ұсыныстарды парламенттегі партия фракциялары да қолдап отыр. Мәселен, коммунистер үкімет мүшелерін қайта жасақтауда парламенттік партиялардың жауапкершілігін күшейтетін конституциядағы 70-ші баптың 1-ші тармағына енгізілу мүмкін түзетуді қолдады. Бұл халықтық коммунистердің көңілінен шығып отыр. Алайда бұл өзгеріс мемлекет басшысы үкіметті жасақтауда сырт қалады дегенді білдірмейді. Керісінше, президент үкіметтің өкілеттігін тоқтату туралы өз бастамасы бойынша шешім қабылдау құқығын сақтап қалады. Ал сенаторлар конституциялық реформалардың демократиялық даму жағына мән берді. Қазақстанның бүгінгі конституциялық реформалары арқылы дамудың демократиялық жағын қарай сенімді әрі және бір тың қадамдар жасап жатқандығы барлық қазақстандықтар да әлемдік сарапшылар да қуаттап қолдап отыр. Осы орайда Конституцияның 10-шы бабы 2-ші тармағына террорлық қылмыс жасағандар, сондай-ақ Қазақстан Республикасының өзге де өмірлік маңызды мүлделерін ауыр зардап тигізгендер соттың шешімімен ғана азаматтығынан айырылады деген жолдармен толықтыру жөніндегі ұсынысын қолдауға шақырам. Конституцияға өзгертулер енгізілгенімен түзетілмейтін бап болуы шарт. Ол қазақстандықтардың азаттығын қамтитын бөлігі. Мемлекеттік бас құжаттағы түзетулер елдің ең басты құндылығы оның жері, шекара тұтастығы елінің қауіпсіздігіне еш әсер етпеуі тиіс. Яғни ата заңдағы егемендік туралы бап ешқашан өзгермейді. Жұрағат Баман, Ерсін Мұхамбеталин, 7 күн. Депутаттардың жұмада бастаған талқылаулары бүгін де жалғасты. Мәжілістің жеті комитеті жеті саланы жеке сараптады. Ұсыныстар мен ескертулерді талқылап, әрі қайсысы өз қорытындысын жасады. Тілшіміз Әсем Қабылбек сол жиындардың ешбірін назардан тыс қалдырмай, әрбір ойдың астарына үңілді. Келісіп пішкен тон келте болмас. Қос палатаның отырысында жұмыс тобымен талқыланған сұрақтарды бүгін мәжілісмендер қайта пысықтады. Конституциялық реформаға қатысты ұсыныстарды саралап, ортақ байламға келу басты міндет. Бұл заңнама және сот құқықтық реформа жөніндегі комитет. Жұмыс нағыз қызған шақ. Өйткені ата заңға енгізілетін түзетулер мен толықтырулар атайтып тұрғандай осы комитетке тікелей қатысты. Жиынға жоғарғы сот, прокуратура мен конституциялық кеңес мүшелерінің түгел келуі соған дәлел. Күн тәртібінде 44-ші бап, яғни президент тағайындайтын министрлер тізімі. Ішкі істер министрінде елбасының жеке өзінің құзырында қалдырсақ қайтеді деген. Сол кезде бірнеше нақты оған дәлел айтылды. Оның ішіндегісі біріншіден мынау ел ішіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ететін министрлік жүгі жауапты. Елбасы өзінің статусына байланысты конституциялық әскери бас қолбасшы. Төменгі палатада бас аяғы 7 комитет бар. Әрқайсысы өздеріне тиесілі баптарды қайтадан мұқият қарап шықты. Қателесуге болмайды. Жауапкершілік екі есе ауыр. Қабылданатын шешімнің артында ел тағдыры тұр. Пәрмен артқан парламент депутаттары қазірден белсенді. Ортақ комиссияға жолдайтын ұсыныс аз емес. Біздің енді комитет депутаттарында беріп отырған ұсынысы 91-ші баптың 2-ші тармағына елбасы қалаған республиканың қызметінің негізгі қағидаттарын және елбасының мәртебесін өзгертуге болмайды деген толықтыруды енгізуді ұсынып отыр.
Депутаттар әсіресе үкіметтің жауапкершілігі артқанын құптайды. Министрлер кабинеті есеп беретін күн алыс емес. Істің өнімділігі үшін қажет бастама. Экономикалық реформа және өңірлік даму комитеті мүшелерінің пікірі осындай. Қазіргі таңда үкімет бағдарламаны дайындайды да, елбасы өзінің жарлығымен оны бекітеді. Ал заман деген өзгеріп жатыр. Өзгерістер жиі-жиі болып жатыр. Сондықтан да, мысал үшін экономикалық тұрғыдан ол бағдарламаларды өзгерту үшін қайтадан президенттің жарлығын қабылдау керек. Ол мүмкін емес. Конституциялық реформа аясында әр азаматтың талап тілегі ескерілді. Қызу талқылау нәтижесі ортақ пәтуа. Ендігісі қоғам мен мемлекет арасындағы келісімді құжат жүзінде бекіту. 39-шы баптың 2-ші пунктіндегі межнациональный дейді, ұлтаралық деген сөзден кейін конфессия аралық дейтін сөзді сонымен толықтыруды ұсынып отырмыз. Оның себебін білесіздер. Мына конституциялық құндылыққа ұлтаралық дейтін сөздің қатар конфессия аралық жаңағы деген сөздің кіруі шынында да қаншалық дәрежеде маңыздылығы айтпаса да түсінікті. Бүгін Сенаттың тұрақты комитеттерінде де заң жобасы қаралды. Жиында парламент палаталарының бірлескен отырысындағы бірінші оқылымда мақұлданған ұсыныстар қолдау тапты. Конституциялық реформа парламенттен тыңғылықты зерттеуді талап етеді. Заңның негізгі мақсаты халықтың жайлы өмір сүруіне жағдай жасау. Сондықтан құжаттағы әр баптың өтер нүктесіне дейін қайта қарап шығамыз. Бұл болашақ алдындағы міндетіміз. Қайта түзету енгізілетін баптарға қатысты сенаторлардың айтары бар. Ұсыныс пен талап тілектерін бірлескен комиссияға бірауыздан жолдады. Ертеңде қарбалас. Жұмыс тобы жаңа конституцияны 6 наурызда қайтадан талқылау үшін жиналмақ. Әсем Қабылбек, Серік Қоңырбаев, Өмірбек Әзімов, Ерзат Сайтхан, 7 күн. Комитеттердің кездесуімен қатар бүгін саяси партияларда өз алаңдарында бас қосты. Олар да келелі мәселені кеңеске салып, әр фракция өз ұстанымы негізінде ұйғарым жасады. Тараптардың конституциялық реформа жайындағы ойларында ортақтық бар ма? Қандай баптарға қатысты тартыс туды? Тілшіміз Ақбөпе Бәкір баяндайды. Күні кеше ғана депутаттар ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Іле-шала бүгін Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясы жиын өткізді. Елбасының ұсынысы демократиялық процесті тереңдету, сол арқылы мемлекеттік билікті күшейту және жауапты қылу. Бұл деген саяси инновацияға жататын ұғымдар деп ойлаймын. Статья 91, подпункт 2. Ата заңның 91-ші бабының 2-ші тармағы мемлекеттің тәуелсіздігі ешқандай жағдайда өзгертілмейтін құндылық екендігін ұғындырады. Осына мұқият қарап алып түсінген жөн. Конституциялық реформаның арқасында адамның бостандығы мен құқын қорғаудың жаңа тиімді механизмі құрылды. Қазақстан азаматының қауіпсіздігіне елбасының өзі кепілдік береді. Енді заңдар, құқықтық актілердің сапасы жақсара түспек. Фракция мүшелері негізгі заңға жұмыс тобы енгізген өзгерістер мен ұлт көшбасшысы тұңғыш президенттің рөлі мен мәртебесін конституциялық бекіту жөніндегі ұсыныстарды қуаттады. Біз қарастырып отырған мәселе тарихи маңызы бар дүние. Бірнеше жылдардан соң тарихшылар, саясаткерлер, ғалымдар мен заңгерлер Қазақстанның 25 жыл ішінде үлкен жетістіктерге қалай жеткенін зерттейтін де шығар. Олар сонда мемлекеттің барлық толағай табыстары тәуелсіздігіміздің негізін салушы елбасының арқасы екенін тағы да айтатын болады. Республика бекіткен халықаралық шарттардың республика заңдарынан басымдығы болады. Бұл конституцияның 4-ші бабының 3-ші тармағы. Ақжол демократиялық партиясының өкілдерінің айтуынша, елдің заңы әрқашан бірінші болуы шарт. Осындай ұйғарымға келген партия өкілдері бұл түзетуді жұмыс тобына ұсынбақ. Сондай-ақ ата заң өзгертілсе, тиісінше қаулылар мен құқықтық актілерде бас құжатқа сәйкестендіріледі. Осыған орай ақжолдықтар алдағы уақытта тағы ұсыныс жасамақ. Яғни тәуелсіздікке нұқсан келтіретін арандатушыларды заңмен жазалау керек деп есептейді. 26-шы бап бойынша көп талқыға түскен мына аудандарға, аймақтарға, облыстарға шығып, елмен араласып, алыс ауылдарға дейін бардық. Сол кезде елдің 26-шы бапқа қатысты өте көп ойларын айтылды. Елбасымыз үлкен кемеңгерлікпен бұл 26-шы бапты қозғамастан сол күйі қалдырды. Халықтың мемлекетті басқаруға, халықтың сөзін елеп ескеріп жатқанның бір үлкен белгісі. Мы как партия поддерживаем
конституционные поправки. Біздің партия конституциялық өзгерістерді қолдайды. Өйткені ол түзетулер елдегі демократияны әрі қарай дамытады. Ақжол партиясының да ұстанымы осы. Онымен бірге біз алдағы уақытта заңдарға жасалатын өзгерістерге ат салысамыз. Мәселен, бюджет қаржысының игерілуі парламенттің де бақылауында болуы керек деген пікірді жеткіземіз. Конституциялық реформа Коммунистік Халық партиясы фракциясы кеңейтілген отырысында да талқыланды. Билік тармақтарының өкілеттіктері заман талабына сай өзгеріп, дамып отыру тиісті жиналғандар. Елбасының 60-қа жуық өкілеттігін билік тармақтарына бөліп беру туралы шешім қабылдауы қоғамды демократияландырудағы тағы бір қадам. Қазақстанда басқарудың өзіндік үлгісі қалыптасуда. Парламент пен үкіметтің өкілеттігін күшейте отырып, президенттік басқару үлгісінің тиімділігі қалады. Ал енді әділетті үкімет болатын десе, онда жауапкершілігі артқан үкімет пен рөлі күшейген парламенттің арасындағы екеуінің тепе-теңдігі сақталатын болған. Осы тұрғыдан алғанда біздің Коммунистік Халық партиясының түгел толыққанды біздің бағдарламамызбен сайлау алды тұғырналарымызбен бәрін сәйкес келуіне байланысты кешегі депутаттардың бірінші отырыста айтқан ұсыныстарын өзгерістерін қолдай отырып біз толыққанды конституциялық реформаларды біздің партия қолдайды. Парламенттің қарауында жатқан елбасы ұсыныстары қалай айтсақ та бұрын соңды болмаған тарихи жағдай. Экономика мен саясатта беделді де табысты президенттің өз өкілеттіктерін бөліп беруі қоғамымызды жариялылық пен жаңғыртуға жетелейтін басты қадамдар деп ойлаймын. Сондай-ақ бүгін парламенттің қос палаталары, Сенат пен Мәжілістің комитеттерінен құралған бірлескен комиссия конституциялық реформаға байланысты бас қосты. Яғни парламенттің барлық комитеттері талқылаған ұсыныстар қаралды. Біздің комитет, яғни конституциялық заңнама, сот жүйесі, құрылымдар комитеті бір ұсыныс қана берді. Ол енді мынау халықаралық келісімдер қалайша біздің елімізде қолданады. Яғни конституциядан кейін осыған сүйене отырып тағы да заңдар қабылдаймыз. Ол заңдарда қолданылатын шетелдік заңнама, халықаралық заңнама, келісімдер қалай қолданады, тәртібі қалай басталу керек, қалай біту керек, сонда біз толығынан келесі кеп түсетін заңдар, конституцияға сүйене отырып жасалатын заңдарда толығынан айтамыз. Мынау үкіметтің өз бағытында жұмыс жасауы менен жауапкершілігі күшейеді. Ал парламент үшін парламенттің уәкілеттігі өсетін болады. Жалпы конституциялық реформада 60-қа жуық түзетулер, өкілеттіктер екі үкімет пенен палатаға беріліп отыр. Оның ішінде 23 конституциялық реформада түзету және 35 заңдарға түзетулер енгізілетін болады. Депутаттар түсауа басталған бұл жабық жиында комитеттерден түскен ұсыныстар мен келісімдерді тағы бір пысықтап, халық үшін маңызды тұстарына ерекше назар аударды. Ақбөпе Бәкір, Индира Жылқайдарова, Сәкен Сейітханұлы, Қанат Базылхан, Мейрамбек Ахмаханов, жеті күн. Комитеттер кесімін, саяси партиялар шешімін 5 наурыз күні сағат 14:00-ге дейін бірлескен комиссияға жазбаша түрде беруі тиіс. Комиссия оларды жан-жақты талқылап, тиісті құжаттар әзірлейді. Содан кейін ол құжаттар дүйсенбі, яғни 6 наурызда сағат 10:00-де парламент палаталарының бірлескен отырысында қаралады. Екінші оқылымда депутаттар ешқандай олқылық таппаса, атазанға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі заң жобасы қабылданады. Бұл реформа Қазақстанды көштің алдына шығармаса, артында қалдырмайтыны анық. Мамандардың 90 тарау ойынан әзірге түйгеніміз осы. Также это еще раз подтверждает, что наш путь демократического развития общества. Я всегда подчеркивал, когда нам говорили, что у нас маловато демократии. Демократия – это не начало пути, а это конец пути, цель наша. Другие государства шли столетиями к тому, что она есть. Еще неизвестно, как это все потом скажется, та демократизация, которая есть. Мы идем постепенно, двигаемся, то есть вот это есть один из этапов демократизации общества. При этом Казахстан был и есть, и будет независимым, унитарным и целостным государством. Такова воля народа. Жақсы өмір бәрінің жанына жағат, тек соған еңбек пен ақылдың есебінен жетсе шіркін. Май шелпекпен ауыздары үнемі майланып жүретіндердің жүректері қашан айныр?
Ондайларды абай оңдырмай сынайт. Онда оны алдайды, мұнда мұны, жаным берсе табылмас сөздің шыны. Алты жақсы, жүз жылқы болған басы, бір семізат болады оның құны. Қорқыншысы қанша сынап қамап жатқанына қарамайды, жең ұшынан жалғасып барады. Мы не ищем преступников там, где их нету. Құқық бұзушылық жоқ жерде кінәлілерді іздеп не керек? Қандай да бір мемлекеттік органда жемқорлық орын алса, негізінен оған бірінші басшының да бейім екені анықталып жатады. Солардан тарайды. Әрине, олай болмай шығуы да мүмкін. Онда жетекшілік ететін адам тиісінше қатаң жазалар қолданады. Ал мұның барлығы ұйымдасып жасалған. Оған төменнен бастап жоғарға дейін немесе керісінше, әр қайсының қатысы болса, ең қиыны осы. Бұл аса қауіпті. Себебі оны жас мемлекеттік қызметкерлер де көреді. И это развращает уже молодых государственных служащих, которые поступают сюда. Жемқорлықты жоймай, азаматтық қоғам алға баспайды. Сол себепті елбасы оң қолына сол қолы араша бола алмайтындарды аямау керектігін түнеугіні үкіметті түгел жиып айтқан. Осы аптада Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаровты қабылдап, мемлекеттік қызметкерлердің мәселесін тағы бір мәрте талқылады. Кездесуде Қайрат Қожамжаров Б корпусындағы мемлекеттік қызметшілерді аттестациялау барысы туралы хабарлап, сынақтан өтушілер сүрінбей жақсы нәтиже көрсетіп жатқанын айтты. Агенттік төрағасының ақпараты бойынша, бүгінге дейін жоғары аттестациялық комиссияның 14 отырысы болып, республикалық деңгейде 700-ден астам қызметкер әңгімелесуден өткен. Біздің Б корпусының жұмыскерлерін аттестациялау өткізіп отыр. Б корпусының аттестациясын біткеннен кейін Нұрсұлтан Әбішұлы, біз осы 15-ші қадамды аяқтаймыз. 15 қадамның ең соңғысы қазіргі. Және сіз айтқандай, өткенде отырыста, үкіметтің ашық отырысында 2017-ші сіздің жарлығыңыз болған. Онда әрбір әкім мен министрлікке өзінің жағдайына қарап, және де әрбір жұмыскердің қаншалықты нәтижелі жұмыс жасайтынына байланысты, оған ақша алай жағдайын көбейтті. Ол бізде заңда да бар. Енді мына бюджет кодексінде бір норма бар, ол біздің жаңағы әрбір органдағы фондта жаңағыда ақ төлеу фондын штатқа байланыстырған. Біз тек қана соны ғана қайта қарауымыз керек. Ол туралы ұсынысты біз қазір кіргізіп отырмыз, енгізіп отырмыз. Мен айттым ғой, жасырын штаттағы вакансияны толтырмай, соның беретін ақшасын таратып отыр. Ол дұрыс. Онда құқық беру керек жаңағы мекемелердің басшыларына. Қанша адам керек, сонысынан қысқарт, ақшасын қалдырайық, жақсы істеп отырған адамдарға берейік. Соның кейін әр 90 сайын премия деген оны жинап, жылдың аяғында жұмысына байланысты бонус беру керек. Ана қадамдар да бар ғой ол. Сол жағын қарадыңдар ма? Иә, соны қарау. Сыбайлас жемқорлық бойынша Нұрсұлтан Назарбаев, біз алдын ала алу жағын көп қарастырып отырмыз. Заңды болу керек. Иә, заңды болу керек. Соңды болу керек, дәлелдену керек. Бекерге елдің бәріне қорқытып, шошытып болмас нәрселер үшін тұстап, одан кейін дұрыс емес болғаннан кейін қайтадан босатып, бұның барлығы сендердің ведомствоның істеген кемшілігі. Нұрсұлтан Назарбаев орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардағы бос тұрған орындарды қысқарту, сондай-ақ еңбекақы төлеу қорының қаражатын қайта бөлу арқылы енгізіліп жатқан мемлекеттік қызметшілерді ынталандырудың бонустық жүйесінің маңыздылығына айрықша тоқталды. Және осы бағыттағы жұмыстарды жетілдіру жөнінде тапсырмалар жүктеді. Айтпақшы, жыл басталғалы бері конституциялық реформамен қатар айтылып келе жатқан бір жаңалық бар. Ол Сирия келіссөздеріне Астананың арқау болуы, яғни бұған дейін тіресіп келген тараптар алғаш рет қазақ шаңырағында жиылып тілдесті. Бұл үлкен жеңіс, әрине, өзімізге өзіміз берген баға емес, сырт көз сыншылардың сөзі бұл. Сириялықтардан сұрасаңыздар айтады, ол отырыстардың маңызы зор болғанын. Белгілісі сол, текетірес тоқтаса 2-3 ай, тіпті 2 жыл бойы соғыссыз келіссөздер өткізуге болады. Астанада бұл басқосу Женевадағы келіссөздерге негіз болды. Және онда қабылданатын құжаттарға зор септігін тигізді. Қазақстандық достарымызға алғыс айтамын. Наурыз айында Астана процесінің кезекті отырысы өтеді деген ақпар бар. Сириядағы оппозицияның өкілдері үкімет мүшелерімен бетпе-бет жүздесуге ыңғай танытып отыр. Ендеше алдағы жиынның жөні бөлек болуы бек ықтимал.
Қауіпсіздік ісінде қарап қалмай қам қылғанымыз жаһан жұртының жанына жағады. Демек дәл қазіргі сәтте әлемнің назары бізге ауып тұр деген сөз. Ал елде технологиялық және саяси жаңғырудың қатар жүзеге асып жатқанын ескерсек, реформалардың бүге-шүгесін өзгелердің біліп отырғаны өтірік емес. Бұл бізге деген сенімді бір елі арттырмаса азайтпайды. Елбасының арағайындық қылудағы еңбегін қоңсылас көршінің басшысы да бағалады. Алматыға келген сапарында. Алатаудың баурайындағы басқосуда Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин біраз түйткілдің түйінін шешуге тырысты. Нақтысын екел көшбасшысының кездесуіне көзайым болған тілшіміз Елдар Бақпаев баяндайды. Владимир Путин іргесіндегі бірде-бір көршісімен бұлай жиі кездеспейтін болар. Өткен жылы екі ел басшысы 6 мәрте жүздесіп, 12 рет телефон арқылы тілдесіпті. Ал биыл Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин Алатау бөктерінде алғаш рет жолығып отыр. Ресей басшысының Орталық Азия аймағын аралауының стратегиялық маңызы зор. Елдердің мақсаты ортақ, өзара серіктестік пен халықаралық ұйымдардың шеңберінде тұрақтылықты қамтамасыз ету. Қазақстан аймақтағы ең ірі мемлекеттің бірі екенін ескерсек, арадағы тығыз байланыстың беки түсуі тараптардың қай-қайсына да тиімді. Дипломатиялық қатынас орнаған 25 жылдан бері қоңсылас жатқан көршімен арада дорба емес, жорға жүргізген жайымыз бар. Қазіргі таңда қос ел кәсіпкерлері өз ісін дөңгелетіп отыр. Әсіресе Еуразиялық экономикалық одақ құрылғалы әріптестіктің көрсеткіштері еселенді. В этом году 25 лет дипломатических отношений. Наши соответствующие ведомства это отмечают, мы приветствуем это. И важная веха нашего сотрудничества. Сегодня 7000 предприятий российские имеют компании в Казахстане. Создают огромное количество переработанных предприятий. Ваш осенний визит и проведение огромного бизнес-форума сначала в Санкт-Петербурге, потом у нас позволили подписать 41 контракт на 3 миллиарда долларов. Серіктестік көкжиегін кеңейту, экономиканың екпінін арттыру. Президенттердің кездесуіне көбіне-көп осы мәселелер талқыланады. Алайда бұл жолы тараптар екі жаққа ортақ жайттардан гөрі халықаралық ахуалға басымдық берді. Соның бірі әлемді алаңдатқан Сирия жанжалы. Алыста жатса да Сирия дағдарысы бізді де бейжай қалдырмады. Қақтығыстарға қатысы бар тараптарға бейтарап алаң ұсынып, Астанада кездесу өткізуге жағдай жасауымыздың себебі осы. Түзу ниетіміздің нәтижесі көп күттірмеді. Қазақ жерінде өткен келіссөздерден кейін Сирияда қатыстың тоқталуына бақылау жасайтын тетіктер табылды. Россия сейчас осуществляет большие международные дела, особенно ваше участие в сирийском процессе и предложение провести в Астане несколько раундов переговоров. Сегодня я читал, в Женеве там идет, вчера был выходной, сегодня еще будет обговариваться. То есть процесс сам запущен, это имеет большое значение. Я знаю, что казахстанская сторона... Мен сіздің Астана процесіне қосқан ерен еңбегіңізді өте жоғары бағалаймын. Сіз шарапаты мол шараны ұйымдастыруда, делегаттармен кездесуде тынымсыз тер төктіңіз. Сол себепті де біз бұрын-соңды болмаған бірегей нәтижеге қол жеткіздік. Ол таза сіздің еңбегіңіз. Бұл бастамалардың барлығы Женевадағы келіссөздердің іргетасына айналды. Экономикадағы дес басым мемлекеттердің қай-қайсына да соңғы дағдарыс оңайға соқпады. Бір ғана қаралтын құнының құлдырауы мен негізгі экспорттық тауарлар бағасының құбылуы Қазақстанға да, Ресейге де жақсы емес. Владимир Путин интеграциялық процестердің мүмкіндіктерін тиімді пайдалансақ, бұл тығырықтан да шығуға болатынын айтты. Біз сізбен экономикаға валюта бағамындағы өзгерістер мен әлем нарығындағы тұрақсыздық тікелей әсер етіп отырғанын талқылаған болатынбыз. Негізгі сұраны сол күйі қалғанымен қаржы жағына келгенде ауытқулар бар. Біздің қазіргі міндетіміз сұраныс пен өсімді барынша арттыру. Бұған интеграциялық үрдіс аясында да қолайлы жағдай жасалған. Осы орайда Еуразиялық банкке тоқталғым келеді. Бұл банк Қазақстанға бірнеше миллиард долларды құрайтын жобаларды құптады. Демек, біздің экономикалық өсімімізге кедергі жоқ. Екелдің халықаралық бірлестіктер аясындағы ынтымақтастығы дамыған. Владимир Путин Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде Қазақстан Ресейдің жаһандық мәселелерге қатысты бастамаларына қолдау көрсететініне сенім білдірді. Әлбетте, түп негізі бейбітшілік пен келісімді көксейтін бастамаларға еліміз еш уақытта қарсылық танытқан емес.
Биыл маусым айында бірнеше елдің басшысы Астанада өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымының кеңесіне жиналады. Демек, Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путиннің бұл кездесуі биылдыққа алғашқы болғанымен соңғысы емес. Орталық Азиялық турнесін Қазақстаннан бастаған Ресей президенті Тәжікстан мен Қырғызстанға жол тартты. Елдар Бақпаев, Жұмағали Біргебаев, Антон Балтурышевич, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Ел болып біргуден асқан бақыт жоқ. Білге қағаннан қалған қанатты сөзден қанаттанып бір болайық. Біздің болашағымыз бірлікте. Жеті күннен соң, жеті күнде жүздескенше аман сау болыңыздар. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы болсын.